Армысыздар, Қарашанақ телеарнасының тұрақты көрермендері. Эфирде апталық шолу, сөздігінде мен Өтепберген Серікұлы. Күні кеше ғана премьер-министрдің орынбасары болып тағайындалған Иманғали Тасмағамбетов білім саласындағы реформаларға жаңа серпін беретін жобаларын алға тартып, алқалы жиын өткізген еді. Осы орайда Ақсай қаласында облыстық Қазақстан халқы ассамблеясының жанынан құрылған ынтымақ депутаттық корпусының бастауымен дөңгелек үстел өткен еді. Білім саласындағы өзекті мәселелерді талқылаған жиынға аудандық мәслихат депутаттары, ұстаздар мен оқушылар, студенттер мен бөлім басшылары және де бизнес саласының үздіктері қатысты. Басшылық саланың сан түрінде қызмет еткен Иманғали Тасмағамбетов жақында ғана премьер-министрдің орынбасары болып тағайындалған еді. Жаңа жұмысқа орналасқан бойда білім саласындағы өзекті мәселелерді талқылап, тың ойларын айтып жиын өткізген еді. Өз сөзінде 12 жылдыққа көшу, ұлттық бірыңғай тесттегі соңғы өзгерістер, кәсіптік техникалық білім алудың маңыздылығын сөз етті. Осы бір маңызды мәселелерді оқушыларға түсіндіру, жастарға дұрыс бағыт-бағдар беру, олардың ой, пікірін білу мақсатында Қазақстан халқы ассамблеясының жанынан құрылған ынтымақ депутаттық корпусының мүшесі, Корей этномәдени орталығының төрағасы Максим Пактың қолға алуымен дөңгелек үстел өтті. Жиынды номер 3 жалпы білім беретін орта мектебінің директоры, аудандық мәслихат депутаты Надежда Шығанақова жүргізіп, реті келгенде білім саласындағы оң өзгерістерді тілге тізбектеп отырды. Алқалы жиынға аудандық мәслихат депутаттары, бөлім басшылары, бизнес саласының үздіктері, қаланың 6 бірдей мектебінің ұстаздары мен оқушылары қатысты. Бүгінгі жиынға қатысып, жастарға ақыл кеңесін ұсынған ұстаздар да жиынның өзекті тұстарына ерекше тоқталды. Ең басты мақсатымыз балаларға бағыт беру, балаларға бағдар көрсету және олардың бүгінгі таңда жүзеге асырмақшы болып отырған жобалардың бір сапалық жағынан, мазмұндық жағынан өңдеу шараларын өткізу. Енді қазіргі кезде жастарды өте мазалайтын тақырыптардың бірі әрине бұл жаз мезгілінде жұмыспен қамтылуы. Оны да қазіргі таңда Қазақстан Республикасының еңбек кодексіне сәйкес түсініктемелер берілді. Осыған орай көптеген тың идеялар ортаға салынды. Соның бірі мына бизнес саласында еңбек жасап жүрген адамдардың тарапынан бір қолдау көрсету, сол жобаларды іске асыру. Елбасының тапсырмасы бойынша мүмкіндіктері шектеулі балаларға қолдау көрсету, оларды әлеуметтік өмірге енгізу жобалары да сөз болды. Солардың қатарында бірнеше жылдардан бері жаздарын қоғамдық қоры тарапынан атқарылып келе жатқан әлеуметтік жобалардың қатарында балалардың да өзге идеялар ортаға салынды. Бүгінгі отырыста көтерілген мәселелер көп болды. Мектеп жасындағы балалардың тәртібі, олардың бос уақытын тиімді пайдалануы, мүмкіндігі шектеулі жандарымен жұмыс, және де оқушыларды мазалаған спорт саласы, аудандағы салынып жатырған спорттық кешеннің жайы, одан қалса ғылым білім жолындағы оқушыларға, жалпы жастарға қолдау, мемлекеттің жүзеге асырып отырған 3 тұғырлы саясатын одан әрі жандандыру болды. Әр мектептің белсенді жастары өз білім ошақтарында болып жатырған игі істермен таныстырып, реті келгенде өздері мазалаған сұрақтарын кездесуге келіп отырған депутаттарға, бөлім басшыларына жолдап жатты. Оқушыларда бұндай кездесу өздері үшін өте маңызды екенін айтып, өмірлік тәжірибелермен бөлісіп жатқан ел ағаларына алғыстарын білдірді. Менің ойымша, бұл шара қазір келіп отырған балалардың барлығына өте пайдалы. Бүгінгі шарадан мен өзім үшін көп ақпарат алдым. Алғашқы ақпарат ол жұмыс туралы. Ендігі мұнда көптеген пікір айтылып жатыр, ұсыныстар айтылып жатыр. Болашақта мұнда айтылған пікірлер барлығы жүзеге асады деген ойдамын. Сондықтан мен оқу бітіргеннен кейін жазда сондай жаңа айтылған ұсыныстар жүзеге асса, жұмысқа жақсы орналасам деген ойдамын. Және де бұндағы балалар, келіп отырған балалар шынымен де барлығы бүгін бар ынтасымен тыңдап отыр. Еліміз бойынша жоғары оқу орындарын бітіріп, қолында дипломы болса да, жұмысқа орналаса алмай жүрген жандар аз емес. Заңгер, мұғалім, компьютер бағдарламасы бойынша қызмет, қаржыгер сынды мамандықтарды меңгерген жастар жұмыс таба алмай қиналып қалатын тағы бар. Осындай қиындықтар болмас үшін мемлекет соңғы жылдары кәсіптік техникалық мамандықтарға басымдық беріп, жұмысшы жастарды қолдап, дәнекерлеуші, слесарь, автокөлік жөндеу, құрылыс саласындағы мамандарды даярлауға үлкен жоспарлар бекіткен еді.
Оның өзі үкімет тарапынан болып жатқан оң өзгерістер. Жиында сонымен қатар білім беру саласындағы соңғы өзгерістер нақтырақ айтқанда 12 жылдыққа көшу, ұлттық бірыңғай тест туралы және бәсекеге қабілетті қоғам қалыптастырудағы маңызға ие 3 түрлі тіл саясаты сөз болды. Сонымен қатар мүмкіндігі шектеулі жандармен жұмыста қапыда қалмай, оларға көрсетілген көмек пен қолдау да айтылды. Мүмкіндігі шектеулі жандарды қасына алып жүріп, соларға көмек көрсетіп, сондай көзқарастары өте жақсы деп ойлаймын. Мынандай сұрақтар қойылып жатыр, көптеген сұрақтар қойылып жатыр. Осы жылдан бастап жазғы мезгілінде мына қоғамдық ақылы жұмыстарға мектеп оқушыларды биылдан бастап тартуға біздерде мүмкіндік болып жатыр. Бүгінгі жиынның маңызы жастардың болашағы жайлы бүгінгі басқосудың өтуіне тікелей атсалысқан облыстық мәслихат депутаты Максим Пак өз сөзін былай сабақтады. Я считаю, что сегодняшняя встреча с представителями клубов интернациональной дружбы города. Менің ойымша бүгінгі кездесу халықтар достығын нығайтуда қала мектептері мен білім беру бөлімімен жүргізіліп отырған үлкен бір шара. Себебі бүгін мектеп оқушыларының ашық әңгімесін көрдік. Оқушылар өз ойларын, пікірлерін ортаға салып, мектептерінде жасалып жатқан жұмыстармен таныстырды. Туризм, экология саласындағы жұмыстарды саралап, мектеп бітіргеннен кейінгі жасалатын жоспарларын да таныстырды. Біз осы арқылы мектептердің бүгінгі келбетін көріп отырмыз. Маңызды мәселелер қордаланып, елдің болашағы туралы сөз болған жиынның маңыздылығын басшылық тарапта қатысқан жастар да растап отыр. Өтепберген Қарасай, Александр Овчинников, Еламан Қазыбаев, Қарашығанақ телеарнасы. Қала күніне орай мереке қарсаңында қыркүйек айының 16-сында ұйымдастырылған «Менің сүйікті қалам» атты балалар концерті және гүлдер әлемінде атты мұң құлпырған гүлдері мен күзгі жеміс-жидек көкөністерден жасалған көрме өтті. Қала күні мерекесі қарсаңдағы ұйымдастырылған көп шаралардың бірі Наурыз саябағындағы өткен Ақсай болашақта атты сурет көрмесіне балалар өнер мектебі мен мектептен тыс жұмыс орталығының өнерпаз балалары қатысса, ал мүмкіндігі шектеулі жандардың қолынан шыққан қолөнер шығармашылығы көрмесіне жас дарын қоғамдық қорының мүшелері атсалысқан еді. Тағдыр сынағын қайыспай көтере білген өмірге құштар өнерлі жандардың қолынан шыққан туындылары қойылыпты бұл көрмеге. Іздеген жанның көңіліне қонар дүниенің түр-түрі болды бұнда. Көрсе көз тойғысыз авторлық әшекей бұйымдардың сан түрі. Көз майын тауысқан картиналар, тоқыма бұйымдар мен тіпті ойыншық түрлерінен бастап ыдыс-аяқ бұйымдарына дейін көп қолөнер дүниелері тізілді сөреге. Бұл жергілікті мүгедек жандар мен Орал қаласынан келген Саңыраулар қоғамы ісмерлерінің қолынан шыққан заттар. Оны көруге қала әкімі өзі арнайы келіпті. Вот смотрите, сам художница работает не одним только цветом, а вот приглядите, немножко алого красного, немножко красно-малинового. Техника – это пуантилизм, она рисуется красками, то есть тоже выполнена акварелью, даже смешанная техника, здесь и гуашь присутствует. Это пастелью. Вот. Прям это было весной, да? Весной, да, это шевелилось? Весной я только пришла, вот так утром до уроков своих и начала работать. Бұдан бөлек майлы бояумен, акварель, гуаш бояулармен және жай қарапайым қарандашпен салынған көз тартар картиналарды аудандағы жастарын қоғамдық қорының мүмкіндігі шектеулі балалары әкелсе, ал сонымен қатар көрмеге шығарылған 30 суретті қолөнер шығармалары балалар өнер мектебі мен мектептен тыс жұмыс орталығының суретші балаларының еңбегі болды. Қала күні мейрамы қарсаңындағы дәл осы күнгі аталмыш саябақтың бір бөлігінде қаламыздағы ең алғашқы рет өтіп жатқан Ақсай болашақта атты балаларға арналған сурет салу байқауы ауданның сәулет және қала құрылысы бөлімінің бастамасымен ұйымдастырылған екен.
В честь Дня города отдел архитектуры организовывает праздник. Қала күні мерекесіне орай ауданның сәулет және қала құрылысы бөлімі мерекелік шара ұйымдастырды. Ол Ақсай болашақта атты балаларға арналған сурет салу байқауы. Балаларды шақырған себебіміз олардың көзімен бала армандағы болашақ қаланың қандай боларына көз салу. Балалар өте талантты екен. Жаңбырлы күнге қарамастан ашық жарқын бояуларымен қиялындағы қала нобайын салуда. Балалар өнер мектебінің тәрбиеленушілері қатысқан бұл байқауда балалар 5 саусағынан бал тамған бойдағы бар өнерлерімен қоса бала қиялындағы арман қала бейнесімен бөлісуге асықты. Ересек балалар өз қиялындағы арман қаланы сурет кенебіне түсірсе, ал кіші топ балалары оны түрлі түсті бормен тас жол бетіне бейнеледі. Ұйымдастырушылардың айтуы бойынша байқау шарасын өткізу үшін осы аталмыш саябақ орнын таңдаудың өз себебі болған көрінеді. Өйткені нақ осы саябақта келешекте қайта құру құрылыс жұмыстары жоспарланған екен. Сол кезде бүгінгі балалардың тың ойларынан, идеяларынан алар ескере кетер мүмкіндік болмақ. Көрме соңында баға жетпес адам қолынан, әсіресе мүгедек жандардың тынымсыз еңбегінің жемісі болар қолөнер бұйымдары сатылып, қала тұрғындарын қуанышқа бөлесе, ал балалар байқауы өз мәресіне жетіп, барлық қатысушыларға алдын ала әзірлеген сыйлықтар таратылды. Ел тәуелсіздігі қарсаңындағы тойланған қала тойы, тойға ұласып, ауданның сала үздіктері марапатталды. Ақсайым жүрегімде атты ел тәуелсіздігі қарсаңындағы тойланған қала күні жас жұбайлар тойына ұласып, және де бұл қуанышты күні ауданның сала үздіктері марапатталды. Күн райының жауынды шашынды болғанына қарамастан мерекелік көңіл күймен орталық алаңға жиналған қала және аудан халқы мен қонақтары Ақсайым жүрегімде атты кешкілік мерекелік концертті тамашаламастан бұрын осы маңызды күні жаңа өмірге қадам басқан жас жұбайлар қуанышымен бөлісті. Осындай атаулы күні ақ некелерін қиып, қос қуаныштың куәсі болған 7 жұпты жас жұбайларды құттықтау үшін арнайы келген қала әкімі өз тілегін арнады. Қайырлы кеш, құрметті Ақсай қаласының тұрғындары, қонақтар. Баршаңызды бүгінгі Ақсай қаласының күнімен шын жүректен құттықтаймын. Бүгін қаламызда жас шаңырақ бой көтеріп, жас отбасылары дүниеге келіп отыр. Жас жұбайларға ең бастысы адал махаббат, мықты денсаулық тілегім келеді. Ардақты ата-аналарының, достарыңыздың, бауырларыңыздың көз айымы болып, қуаныш болып жүреріңіздер. Сіздердің қадамдарыңыз құтты болсын, махаббаттарыңыз мәңгі болсын. Өмірінің ең ұмтылмас бақытты сәттерін еске түсірер естелік үшін отбасы альбомына арналған жинақ пен сүйген жүрек белгісін сыйлық қалған жас жұбайлардан соң сахна төріне көтерілген 25 жыл күміс тойы және 50 жылдық алтын тойларын атап өткелі отырған осы күнгі мерейтой иелеріне де естелік сыйлықтар берілді. Бүкіл Ақсай қаласы тұрғындарын осы қала күнімен құттықтаймын. Бүгінгі өзімнің осындай күнім қала күніне сәйкес келіп тұрғанына өте қуаныштымын. Бәріне барлық жақсылықты тілеймін. Қаламыз өркендей берсін, көркейе берсін. Бүгінгі қала күнімен барлықтарыңызды құттықтаймын. Ақсай қаласы көркейе берсін, жастара берсін. Ал бүгінгі жастарға бақыт тілеймін, баянды ғұмыр тілеймін. Жақсы отбасы болып, шаңырақтары биік, керегелер тең болсын деп. Ақсайлықтар бәріңізді Ақсай күнімен, бәріңізге зор денсаулық. Бақытты болсын бәрі. Создание нашему городу, чтобы мира над головой всем желаю. Ну, всего самого хорошего.
Ақсайлықтардың қала күні мерекесіне орай салтанатты шара одан әрі өз жалғасын тауып, қала әкімдігінің атынан сала үздіктері марапатталды. Бұл күні әр сала бойынша үздік маман аталғандар ішінде үздік ұстаз, үздік дәрігер, үздік спортшы, қоғам сақшысы және үздік мемлекеттік қызметкерлер мадақталып, қала әкімінің жылы лебізі арналды. Атым Сейсу Әділбек Махамбетұлы болам. Осы спортпен айналысып жүргем. Осы бүгін үздік спортшы 2016 деген номинациясын алып отырмын. Бұған дейін де басқа да номинацияларды иеленіп келгем. Басқа да номинацияларды иеленіп марапаттап алып жүргем. Енді бүгін Ақсай қаласының туған күні, оның туған күні құтты болсын, енді көркейіп өсе берсін. Бүгін мен үшін күтпеген тосын сый болып тұр. Енді үздік мемлекеттік қызметкер номинациясына лайықты деп таныған аудан басшылығына алғысымды білдіргім келеді. Енді өзім негізінен еңбек жолым осы мемлекеттік қызметкерден басталған. 15 жыл болды. Осы жылдар ішінде Бөрлі ауданы экономика, спорт және туризм бөлімдерінде, қазіргі таңда ішкі саясат бөлімінде бас маман қызметін атқарып келемін. Осы сәтті пайдалана отырып, Ақсай қаласының тұрғындарын, қала қонақтарын бүгінгі Ақсай қаласы күнімен шын жүректен құттықтаймын. Қаламыз жылдан жылға көркейіп гүлдене берсін. Қала тұрғындарына денсаулық, отбасы берекесін тілейміз. Мереке құтты болсын. Салтанатты шарадан соң мәдениет үйі мамандарының ұйымдастыруымен жергілікті әнші бишілер мерекелік қойылымымен қонақ ретінде келген еліміздің эстрада жұлдыздарының концертіне ұласты. Раяқ Даулетов, Александр Овчинников, Еламан Қазыбаев, Қарашығанақ телеарнасы. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай әрі Ақсай қаласының туған күніне ұлттық ойындарымыздан жарыстар өткізілді. Ұлттық спортымыз көкпар, қой көтеру, ат жарыстан топ жарыс, аламан бәйге болып, жеңімпаздар мен жүлдегерлер тиісті сыйлықтарға ие болды. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай әрі қала күні қарсаңында ұлттық ойындарымыздан спорттық жарыстар оздырылды. Аудан басшылары мен спорт саласын тізгіндеген жандар жарыстың басы-қасында болып, сайыстың жоғары деңгейде өтуіне ат салысты. Аудан спортшыларынан бөлек бұл сайысқа көршілес аудандар мен Ақтөбе қаласынан, Маңғыстау облысынан шабандоздар келіп, ат жарысқа бәйгелерін қосты. Көкпар алаңында бас қосқан Бөрлі мен Шыңғырлау ауданының спортшылары бар күштерін ортаға салып, серкені тайқазанға салу үшін күш жүгерлерін аяп қалмады. Қос ауданның ат құлағын ойнайтын епті жігіттері көкпар алаңында барларын салып бақты. Жалпы дәстүрлі қазақ қоғамында көкпарға жасқа толған серкені семіз таңдалған. Семіз серкенің терісі жыртылмайды. Орташа салмағы 70-80 килограммдай келеді. Көкпар жігіттерінің күш жігеріне, төзімділігіне, батылдығы мен ептілігіне сын. Сонымен қатар көкпар аттың қалай бапталып үйретілген, жүйріктігінде сынайтын спорттық ойын. Ойын нәтижесінде Бөрлі ауданының құрамасы жеңіске жетіп, Шыңғырлау ауданынан басым түсті. Бұдан кейін көптен күткен ат жарыс басталып, топ бәйге мен аламан бәйгені қызықтауға келген жандарда күн райының қолайсыздығына қарамай қызықты сәттерден қалыс қалмады. Бәйге қазақтың ұлттық спорт ойыны, шабандоздардың ат жарысы, бәйге қазақ халқының алқалы жиындарында, тойлары мен астарында жиі өткізіледі. Шабандоздар белгіленген жерге алғашқы болып жету үшін барлық күш жігерлерін ортаға салады. Жалпы бәйгенің 3 түрі бар. Ұзақ қашықтық жарысы, аламан бәйге, құнан бәйге және жорға жарысы. Алдымен қысқа қашықтыққа қатысқан шабандоздар бар күштерін ортаға салды. Топ бәйгеде Маңғыстау облысы Бейнеу ауданынан келген сәйгүліктер тобы жарыды. Ал аламан бәйгеге түскен шабандоздар үшін қиындық соқтырғаны жасырын емес. Өйткені күн райының салқындығы, жердің балшық болуы кері әсерін берді. Содан да болар 8 айналымдық жарыстың әр айналымда 1-2 тұлпардан сайыстан қалыс қалып жатты. Аламан бәйгеге қатысқан әр тұлпар түрлі үлкен жарыстарда топ жарып жүрген сәйгүліктер болғандықтан жарыс оңай болмады. Сайыс қорытындысында Ақтөбе шаһарынан келген шабандоз топ жарып, бас бәйгеге тігілген темір тұлпарды олжалады. Жеңімпаз атанған жандар өз қуаныштарымен бөлісіп, қала халқын мерекелерімен құттықтады. Қаланың күні мынау тәуелсіздіктің 25 жылдығына ата келдік. Атымыз бәйгелі болды. Былтыр Шыңғырлаудан да осы алдық. Орал жерімізге өте бір жақсы қарсы алды. Оның алдында Түрікенде онда да бас бәйгені алып едік. Оралдың топырағы бізге жақты. Халқы бізге көп бәлейт етті.
енді бәріңізді құттықтаймын. Жарыс өтетін алаңда жем-жидектер, түрлі тағамдар сатылып, келген қонақтарға ұсынылды. Бүгінгі сайыста сонымен қатар қой көтеруден жарыс болып, мықтымын деген жігіттер күштерін сынап, көрермендерге тамаша көңіл-күй сыйлады. Бүгінгі сайысқа Шыңғырлау ауданынан қатысып тұрған жас өрен қойды 40 мәрте көтеріп, өз күштілігін дәлелдеді. Бүгінгі Ақсай қаласына жаңа қала күніне келіп едім. Шыңғырлау ауданынан қой жарысына. Қой жарысы өте қызықты, тартысты өтіп жатыр. Жаңа екінші болып шығып 40 рет көтердім. Осындай жарыстарға әрқашанда қатысып тұрам. Шыңғырлау ауданында өткен жарыста 200 рет көтеріп бас жүлде алып едім. Енді осындай сайыстарға әрдайым қатысуға дайынмын. Бүгінгі Ақсай күні мерекесі құтты болсын. Ұлттық ойындарымыз ұлықталып, ат шауып, арқан тартылған бұл күн барша аудан тұрғындарының естен кетпесі анық. Топ бәйге, аламан бәйгенің жүлделерін табыс ету үшін аудан әкімі Алдияр Халелов пен Батыс Қазақстан облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы Тимур Саяхметов шақырылып, ақшалай сыйлықтар мен бас бәйгеге тігілген темір тұлпарда табыс етті. Өтеп берген Қарасай, дастан сақтаған Александр Овчинников, Еламан Қазыбаев, Қарашығанақ телеарнасы. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына және Ақсай қаласы күніне арналған қазақ күресінен аудандық ашық турнир өтті. Бағы мен баба қатар келіскен палуандар жеңіс тұғырынан көрініп, тиісті дәрежелі дипломдармен және ақшалай сыйлықтарға ие болды. Аталмыш сайысқа аудан әкімі, қала әкімі мен спорт жанашырлары қатысты. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығы және қала күні қарсаңында қазақ күресінен аудандық ашық турнир ұйымдастырылып, оған жергілікті палуандар мен әр аудандардан және Ақтөбе қаласынан келген спортшылар бақ сынасты. Алдымен спорт саласын тізгіндеген басшылар мен қала әкімі барша палуандарға сәттілік тілеп, лебіздерін жолдады. Сонымен қатар боз кілемді айқасатын палуандар таныстырылып, жеребе тарту рәсімі болды. Сөз алғандар ел тәуелсіздігінің 25 жылдығымен және қала күнімен жиналғандарды құттықтап, барша спортшыларға сәттілік тіледі. Бұл мереке Ақсай қаласының күніне және Қазақстан Республикасының 25 жыл тәуелсіздігіне 25 жылдығына арналып отыр. Міне бүгін қазақша күрестен жарыс өткелі тұр. Қазақша күрес деген бұл Қазақстанның, қазақ жерінің, қазақ мәдениетінің бір үлкен бөлігі. Бүгінгі жарыс жоғары деңгейде өтсін деп тілек айтқым келеді. Ақсай қаласының күніне арналған үлкен турнир. Бүгін сол турнир жақсы өтсін, осылай мықтылар жеңсін. Сол ешкім жарақаттанбай жақсы осындай күрес өтуіне бәріміз тілектеспіз. Осылай бәріңізде атсалысып отырайық. Жеребе суырылып болғаннан кейін түйе палуандар жарысы басталып кетті. Жарысқа жалпы түйе палуандар мен өгіз палуандар болып қатысқан болатын. Түйе палуандар бәсекесінде облыстық, республикалық біріншіліктерде топ жарып жүрген палуандар бақ сынап, өзара мықтыларды анықтады. Қазақ күресі бұл күнде барша әлем палуандардың қызығушылығын оятып, қанатын кеңге жайып келеді. Күш атасын танымас деп, Қажымұқан бабамыздың ізін жалғап, ел мерейін үстем етіп жүрген даңқты спортшыларымыз қаншама. Қасиетті Қаратөбе өңірінен шыққан палуан Еңсеп Досқалиевтің шеберлігі, оның қалдырған жарқын естеліктері спорт саласында, әсіресе қазақ күресінің айналасында жүргендерге үлкен бір мектеп. Жыл сайын аудандар, облыстардан бастауын алатын Қазақстан барыс турнирі республика көлемінде ұйымдастырылып, одан қалса Евразия барысына жалғасады. Оның өзі мемлекеттің қазақ күресіне деген қолдауын көрсетеді. Бүгінгі додада бақ сынап жатқан боз кілем шеберлері бір-бірін жақсы білетін, ірілі ұсақты жарыстарда кездесіп, бірге жаттығып жүрген жігіттер. Сондықтан да болар палуандарда сақтықпен күресіп, сәті келгенде айла тәсілдерін жасап жатты. Құрметті палуандар, әдіс есептелмейді.
Түйе палуандар сайысы бойынша түйе палуан деген атты бөрілінің намысын түрлі додаларда қорғап жүрген Көлбай Темірлан алды. Жеңіске жеткен палуанды жеңісімен құттықтап, бүгінгі түйе палуандар сайысына дайындығы, жарыстың өтілу барысы туралы сұраған едік. Бүгінгі Ақсай қаласында күніне өтіп жатқан қазақша күрестен жарыста бірінші орын алдым. Жаңа жартылай финалда Бөрлі ауданы Қарачанақ АКПО командасының мүшесі жаңағы Олжас Сүлейменов деген палуанмен күрестім жартылай финалда. Бір залда жаңағы Орал қаласында бір залда жаттығу жасаймыз. Финалдық белдесуінде де сол жаңа Хамзин Ерназар деген тоже. Бір залда бірге жаттығып, бірге жарыстарға барамыз көп деген. Енді бір залда жаттыққаннан кейін әрине қиын болады белдесу. Жартылай финалда Сүлеймен Олжасты жеңдім, жаңа финалда Хамзин Ерназарды жеңдім. Қандай әсер етіп жүрсің? Қазір жақсы, енді осындай қарқынмен тек тоқтамай жаңа еңбек етіп әлі талай белестерді бағындырам деген ойдамын. Бұдан кейін боз кілемде кездескен өгіз палуандар да өзара мықтыларды анықтап, намысты қолдан бермеуге тырысып жатты. Бұл топтағы жігіттер де сайдың тасындай іріктеліп, боз кілемде жолдары түйісіп жүрген спортшылар болып шықты. Тәуелсіздіктің 25 жылдығымен Ақсай қаласының күнімен бүкіл Бөрлі ауданының халқын құттықтаймын. Енді біздің қазіргі түйе палуанымыздар арасында Қазақстанның республикасында командасында жүрген жігіттер күресіп жатыр. Мысалыға Сүлейменов Олжас, Темірлан, Көлбай, әнесі бар Теміржан Көлбай, Хамзин Ерназар күресіп жатыр. Олар енді өзіміздің Батыс Қазақстанның мүшесі, облыстық мүшесінде қатысып жүрген жігіттер, өте жоғарғы деңгейде өтіп жатыр. Ақсай қаласында күресіміз енді балалардың санына келсек 20 шақты бала күресіп жатыр. Өгіз палуан, сосын түйе палуан деп. Түйе палуанда қазір өзіміздің Бөрлі ауданының жерлесі Көлбай Темірлан алды. Құттықтаймыз бәрінде. Не белгі етеді, болмаса белбеу кетеді дейтін байрақты бәсеке өзара мықтыларды анықтап, қазақ күресінің мерейін тағы бір асқақтатты. Ендеше жауырыны жерге темейтін даңқты палуандарымыз көп болғай. Өтепберген Қарасай, Дастан Сақтаған, Еламан Қазыбаев, Қарашығанақ телеарнасы. Осы апта осындай жағымды жаңалықтарға толы болды. Келер аптада кездескенше әр күніміз шуақты, ұрпағымыз қуатты болғай. Аман, сау болыңыздар.